әуәбин намазы. Видеоны ары қарай көрмес бұрын подписаться батырмасын басып каналға тіркеле кетіңіз. Әуәбин намазының 6 рәкат нәпіл намазына ниет еттім деп іштей айтылады. Жүрекпен ниет ету парыз, тілмен айту мұстахаб. Екі алақанын құбылаға қаратып, саусақ ұштарын иықтарына туралап, Аллаху әкбар, Алла ең ұлы деп тәкбір айтады да қиямға тұрады. Оң қолын сол қолының үстіне қойып көкірек тұсында ұстайды. Қиямда қатарымен төмендегілер оқылады. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Құраннан бір сүре немесе кем дегенде 3 аят. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Қул а'узу бираббил фалақ. Мин шарри ма халақ. Ва мин шарри ғасиқин иза вақаб. Ва мин шарри наффасати фил уқад. Ва мин шарри хасидин иза хасад. Одан кейін Аллаху әкбар деп рукухке барады. Саусақтарының арасын ашпастан тізесіне қойып, арқасы мен тізесін біраз бүгеді. Көз аяқтың ұштарына бағытталуы тиіс. Рукух кезінде Субхана Раббиал Азим, ұлы Раббымды барша кемшілік атаулыдан пәктеймін деп 3 мәрте тәсбих айтылады. Сами Аллаху лиман хамида. Алла мадақ айтқан құлын естіді деп рукухтен тұрады. Тұрғаннан кейін Раббана ва лакал хамд. Ұлы Раббымыз барша мадақ тек саған лайық сөз айтылады. Содан соң Аллаху әкбар деп сәждеге барады. Сәждеге барарда ең алдымен тізе, сосын қол, одан кейін маңдай мен мұрын жерге тиеді. Сәждеде білектерін жерге қойып, шынтақтарын қабырғасына жақын ұстайды. Аяқ ұшымен жер тіреп, аяқтар құбылаға бағытталады. Сәждеде Субхана Раббиал А'ла, аса ұлы Раббымды барша кемшілік атаулыдан пәктеймін деп 3 мәрте тәсбих айтады. Сонан соң Аллаху әкбар деп басын сәждеден көтеріп тізерлеп отырады. Отырғанда Субханалла сөз айтылатындай қысқа уақыт кідіреді. Қолымыздың ұшы тізеге тиіп санның үстіне қойылады. Әйелдер 2 аяғын оң жаққа жіберіп жартылай жамбастап жерге отырады. Мұнан соң Аллаху әкбар деп 2 мәрте сәждеге барады. Сәждеде Субхана Раббил А'ла деп 3 мәрте тәсбих айтады. Осымен 1-ші рәкағатымыз аяқталды. 2-ші рәкағатта дәл осы сипатпен оқылады. Яғни қиям, рукух, сәжде. Оң қолын сол қолының үстіне қойып көкірек тұсына ұстайды. Қиямда қатарымен төмендегілер оқылады. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Ар-рахманир-рахим. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Құраннан бір сүре немесе кем дегенде 3 аят. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Инна а'тайнакал каусар фасолли лираббика ванхар. Инна шанияка хуал абтар. Аллаху әкбар деп рукухке барады. Саусақтарының арасын ашпастан тізесіне қойып, арқасы мен тізесін біраз бүгеді.
көз аяқтың ұштарына бағытталуы тиіс. Рүкүх кезінде Субхана Роббиял Азим, ұлы Раббымды барша кемшілік атаулыдан пәктеймін деп 3 мәрте тәсбих айтылады. Сәми Аллаху лиман хамида, Алла мадақ айтқан құлын естіді деп рүкүхтен тұрады. Тұрғаннан кейін Роббана ва лакал хамд, ұлы Раббымыз барша мадақ тек саған лайық сөз айтылады. Содан соң Аллаху Акбар деп сәждеге барады. Сәждеге барарда ең алдымен тізе, сосын қол, одан кейін маңдай мен мұрын жерге тиеді. Сәждеде білектерін жерге қойып, шынтақтарын қабырғасына жақын ұстайды. Аяқ ұшымен жер тіреп, аяқтар құбылаға бағытталады. Сәждеде Субхана Роббиял А'ля, аса ұлы Раббымды барша кемшілік атаулыдан пәктеймін деп 3 мәрте тәсбих айтады. Сонан соң Аллаху Акбар деп басын сәждеден көтеріп тізерлеп отырады. Отырғанда Субханалла сөз айтылатындай қысқа уақыт кідіреді. Қолымыздың ұшы тізеге тиіп, санның үстіне қойылады. Әйелдер екі аяғын оң жаққа жіберіп, жартылай жамбастап жерге отырады. Мұнан соң Аллаху Акбар деп 2-ші мәрте сәждеге барады. Сәждеде Субхана Роббиял А'ля деп 3 мәрте тәсбих айтады. 2-ші ракағаттан кейін тәшаххуд отырысында тек қана әт-тахият дұғасын оқимыз. Ат-тахияту лиллахи вассалавату ват-таййибат. Ассаламу алейка айюхан набию ва рахматуллахи ва баракатух. Ассаламу алейна ва аля ибадиллахи ссалихин. Ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулух. 2 ракағаттан бөліп 3 рет оқимыз. Оң қолын сол қолының үстіне қойып көкірек тұсын тастайды. Қиямда қатарымен төмендегілер оқылады. Субханака Аллахумма ва бихамдика ва табарака исмук ва та'ала джаддук ва ла илаха гайрук. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи Rabbil аламин. Ар-рахманир-рахим. Малики яумиддин. Ияка нa'буду ва ияка настa'ин. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Құраннан бір сүре немесе кем дегенде 3 аят, мысалы Иқлас сүресі. Бисмиллахир-рахманир-рахим. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Осыдан кейін Аллаху Акбар деп рүкүхке барады. Саусақтарының арасын ашпастан тізесіне қойып, арқасы мен тізесін біраз бүгеді. Көз аяқтың ұштарына бағытталуы тиіс. Рүкүх кезінде Субхана Роббиял Азим, ұлы Раббымды барша кемшілік атаулыдан пәктеймін деп 3 мәрте тәсбих айтылады. Сәми Аллаху лиман хамида, Алла мадақ айтқан құлын естіді деп рүкүхтен тұрады. Тұрғаннан кейін Роббана ва лакал хамд, ұлы Раббымыз барша мадақ тек саған лайық сөз айтылады. Содан соң Аллаху Акбар деп сәждеге барады. Сәждеге барарда ең алдымен тізе, сосын қол, одан кейін маңдай мен мұрын жерге тиеді. Сәждеде білектерін жерге қойып, шынтақтарын қабырғасына жақын ұстайды. Аяқ ұшымен жер тіреп, аяқтар құбылаға бағытталады. Сәждеде Субхана Роббиял А'ля, аса ұлы Раббымды барша кемшілік атаулыдан пәктеймін деп 3 мәрте тәсбих айтады. Сонан соң Аллаху Акбар деп басын сәждеден көтеріп тізерлеп отырады. Отырғанда Субханалла сөз айтылатындай қысқа уақыт кідіреді. Қолымыздың ұшы тізеге тиіп, санның үстіне қойылады.
Әйелдер екі аяғын оң жаққа жіберіп жартылай жамбастап жерге отырады. Мұнан соң Аллаху акбар деп екінші мәрте сәждеге барады. Сәждеде Субхана Раббил А'ла деп 3 мәрте тәсбих айтады. Осымен бірінші ракағатымыз аяқталды. Екінші ракағатта дәл осы сипатпен оқылады. Яғни қиям, рукух, сәжде. Оң қолын сол қолының үстіне қойып көкірек тұсына ұстайды. Қиямда қатарымен төмендегілер оқылады. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Ар-рахманир-рахим. Малики яумиддин. Ияка нa'буду ва ияка наста'ин. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Құраннан бір сүре немесе кем дегенде 3 аят. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Инна а'тайнака л-каусар фасалли ли-раббика ванхар. Инна шанияка хуал абтар. Аллаху акбар деп рукухке барады. Саусақтарының арасын ашпастан тізесіне қойып, арқасы мен тізесін біраз бүгеді. Көз аяқтың ұштарына бағытталуы тиіс. Рукух кезінде Субхана Раббил Азим, ұлы Раббымды барша кемшілік атаулыдан пәктеймін деп 3 мәрте тәсбих айтылады. Сәми Аллаху лиман хамида. Алла мадақ айтқан құлын естіді деп рукухтен тұрады. Тұрғаннан кейін Раббана ва лакал хамд. Ұлы Раббымыз барша мадақ тек саған лайық сөз айтылады. Содан соң Аллаху акбар деп сәждеге барады. Сәждеге барарда ең алдымен тізе, сосын қол, одан кейін маңдай мен мұрын жерге тиеді. Сәждеде білектерін жерге қойып, шынтақтарын қабырғасына жақын ұстайды. Аяқ ұшымен жер тіреп, аяқтар құбылаға бағытталады. Сәждеде Субхана Раббил А'ла, аса ұлы Раббымды барша кемшілік атаулыдан пәктеймін деп 3 мәрте тәсбих айтады. Сонан соң Аллаху акбар деп басын сәждеден көтеріп тізерлеп отырады. Отырғанда Субханалла сөз айтылатындай қысқа уақыт кідіреді. Қолымыздың ұшы тізеге тиіп, санның үстіне қойылады. Әйелдер екі аяғын оң жаққа жіберіп жартылай жамбастап жерге отырады. Мұнан соң Аллаху акбар деп екінші мәрте сәждеге барады. Сәждеде Субхана Раббил А'ла деп 3 мәрте тәсбих айтады. Екінші ракағаттан кейін тәшаххуд отырысында тек қана әт-тахият дұғасын оқимыз. Ат-тахияту лиллахи вас-салавату ват-таййибат. Ассаламу алейка айюхан набию ва рахматуллахи ва баракатух. Ассаламу алейна ва аля ибадиллахи ас-салихин. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Үшінші ракағаты. Оң қолын сол қолының үстіне қойып көкірек тұсында ұстайды. Қиямда қатарымен төмендегілер оқылады. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Ар-рахманир-рахим. Малики яумиддин. Ияка нa'буду ва ияка наста'ин. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Құраннан бір сүре немесе кем дегенде 3 аят. Мысалы, Иқлас сүресі. Бисмиллахир-рахманир-рахим. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Осыдан кейін Аллаху акбар деп рукухке барады.
Саусақтарының арасын ашпастан тізесіне қойып, арқасы мен тізесін біраз бүгеді. Көз аяқтың ұштарына бағытталуы тиіс. Рүкүх кезінде Субхана Роббиял Азим, ұлы Раббымды барша кемшілік атаулыдан пәктеймін деп 3 мәрте тәсбих айтылады. Сәми Аллаху лиман хамида. Алла мадақ айтқан құлын естіді деп рүкүхтен тұрады. Тұрғаннан кейін Роббана ва лакал хамд. Ұлы Раббымыз барша мадақ тек саған лайық сөз айтылады. Содан соң Аллаху акбар деп сәждеге барады. Сәждеге барарда ең алдымен тізе, сосын қол, одан кейін маңдай мен мұрын жерге тиеді. Сәждеде білектерін жерге қойып, шынтақтарын қабырғасына жақын ұстайды. Аяқ ұшымен жер тіреп, аяқтар құбылаға бағытталады. Сәждеде Субхана Роббиял А'ля, аса ұлы Раббымды барша кемшілік атаулыдан пәктеймін деп 3 мәрте тәсбих айтады. Сонан соң Аллаху акбар деп басын сәждеден көтеріп тізерлеп отырады. Отырғанда Субханалла сөз айтылатындай қысқа уақыт кідіреді. Қолымыздың ұшы тізеге тиіп, санның үстіне қойылады. Әйелдер 2 аяғын оң жаққа жіберіп, жартылай жамбастап жерге отырады. Мұнан соң Аллаху акбар деп 2-ші мәрте сәждеге барады. Сәждеде Субхана Роббиял А'ля деп 3 мәрте тәсбих айтады. Осымен 1-ші рәкағатымыз аяқталды. 2-ші рәкағатта дәл осы сипатпен оқылады. Яғни қиям, рүкүх, сәжде. Оң қолын сол қолының үстіне қойып, көкірек тұсына ұстайды. Қиямда қатарымен төмендегілер оқылады. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Ар-рахманир-рахим. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Құраннан бір сүре немесе кем дегенде 3 аят. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Инна а'тайнакал каусар фасолли лираббика ванхар. Инна шанияка хуал абтар. Аллаху акбар деп рүкүхке барады. Саусақтарының арасын ашпастан тізесіне қойып, арқасы мен тізесін біраз бүгеді. Көз аяқтың ұштарына бағытталуы тиіс. Рүкүх кезінде Субхана Роббиял Азим, ұлы Раббымды барша кемшілік атаулыдан пәктеймін деп 3 мәрте тәсбих айтылады. Сәми Аллаху лиман хамида. Алла мадақ айтқан құлын естіді деп рүкүхтен тұрады. Тұрғаннан кейін Роббана ва лакал хамд. Ұлы Раббымыз барша мадақ тек саған лайық сөз айтылады. Содан соң Аллаху акбар деп сәждеге барады. Сәждеге барарда ең алдымен тізе, сосын қол, одан кейін маңдай мен мұрын жерге тиеді. Сәждеде білектерін жерге қойып, шынтақтарын қабырғасына жақын ұстайды. Аяқ ұшымен жер тіреп, аяқтар құбылаға бағытталады. Сәждеде Субхана Роббиял А'ля, аса ұлы Раббымды барша кемшілік атаулыдан пәктеймін деп 3 мәрте тәсбих айтады. Сонан соң Аллаху акбар деп басын сәждеден көтеріп тізерлеп отырады. Отырғанда Субханалла сөз айтылатындай қысқа уақыт кідіреді. Қолымыздың ұшы тізеге тиіп, санның үстіне қойылады. Әйелдер 2 аяғын оң жаққа жіберіп, жартылай жамбастап жерге отырады. Мұнан соң Аллаху акбар деп 2-ші мәрте сәждеге барады. Сәждеде Субхана Роббиял А'ля деп 3 мәрте тәсбих айтады. 2-ші рәкағаттан кейін тәшәһүд отырысында тек қана әт-тахият дұғасын оқимыз. Әт-тахияту лиллахи вассалавату ват-таййибат. Ассаламу алейка айюхан набию ва рахматуллахи ва баракатух. Ассаламу алейна ва аля ибадиллахи ссалихин. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Аллахумма солли дұғасы.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك تغسم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا أتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Дұғаларын оқып болған соң, «Әссәләму алейкум ва рахматуллах» деп алдымен оң жақ иығына, содан соң дәл осылайша сол жағына сәлем беріп дұға жасайды. Екі иығына сәлем бергеннен кейін екі алақанын жайып төмендегі дұғаны оқып бет сипайды да намазын тамамдайды. Аллахумма антассалам ва минкассалам табаракта я зал джалали вал икрам. Пайғамбарымыздың оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын. Муазға әр намаздың соңында оқы деп өсиет еткен дұғасы. Аллахумма айни аля зикрика ва шукрика ва хусни айбадатик. Алла тағала құлшылықтарыңызды қабыл етсін. Келесі видеода кездескенше, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракат.